Келесі сұрақ. Келесі сұрақ. Кімнің әке-шешесі жоқ? Кімнің әке-шешесі жоқ? Жетімнің дейді. Жетімнің әке-шешесі бар. Просто лақтырып кеткен ғой. Жаңа айттық қой. Молодец, кім айтты? Келіңіз отаға, молодец. Келіңіз, патаркин жанында тұрып сөзіңізді қалағаныңыздаңыз. Сонымен кімнің әке-шешесі жоқ? Адам алейхиссаламның. Және Хаваның. Адам ата, Хава анамыздың әке-шешесі жоқ екен ғой. Қалған бәріміздің әке-шешеміз бар екен. Адам ата неден жаралды? Топырақтан. Топырақтан. Хавана неден жаралды? Қабырғадан. Ненің, малдың ба, ненің? Қошқаның ба, ненің? Адам ата. А, өйтіп айту керек. Хава анамыз жалпы әйел заты еркектің қабырғасынан жаралған екен. Қай қабырғасынан жаралған? Оң қабырға. Оң қабырғасының ішіндегі ең қайсысынан? Қисық. Қисық. Бітеп қалған ішіндегі ұсқынсыз сондай. Жаманынан жаралғанда солар бізге әңгіме айтады ғой. Өзі қисық. Түзіп отырмайсың ба кеше? Не ана құлақты айтып отқан сөзің? Түзі сөйлемейсің ба? Балаңа не өнеге көрсетпесең түзі жүрмейсің ба деп қой. Өздері қисық қабырғада жаралған да. Тоба, не аласыз? Қалағаныңыздаңыз. Сүйтші, сүйтші міне. Сүйтші, сүйтші міне. Ал да жеңгеңе берші. Ана қарашы өзі жеңгесін. Әне, қане жеңгесі. Әй, бір құран неасын не? Андай, намаз. Намаз, ана кітапшасын. Бір намаз кітапшасын. Қане, мына қарашы міне, ауылдың жігіттерін ризамын. Аналарды, әйел затын, жеңгелерді қалай құрметтейді, қараңдаршы. Алла разы болсын. Ой, шіркін ай. Қане, жеңгесі қайда жеңгесі? Ақ жеңгесі. Соқсы ма? Hanım öt parası mı? Ha? Berekeldi. Allah razı olsun. Kimnin şeşesi var da ekesi yok? Meryem. İsa abi. Malades kim ayttı? Kim ayttı? Peki. Malades. Kimnin şeşesi var da ekesi yok? İsa abi. İsa peygamber. İsa peygamber bütün adam zaptı içinde. Ekesiz yaralgan en son adam. İsa peygamber. Не үшін олай жаратты Алла Тағала? Не үшін жаратты? Бекерден бекер жаратты ма? Бекер емес. Алла бекер ештеңе жасамаған. Әрбір ісінде хикмет, үлгі өнеге болған. Өйткені сол заманда еркек атаулылар құтырған, аузында келген оттаған, әйел затын адам құрлы көрмей иттен ары санаған. Ей, сен деген, ерқара, мен болмасам сен никтосың деген. Жұбайларына, өзінің жұбайына солай айтқан. Анасына да сөйтіп айтқан. Сен қақпас. Тудым деп, мені тудым деп, міндет қылмай қой деген. Мен болмасам ешқайсың. Бұл жерде жүре алмайсың да сендер. Мен сендерді асырап, мен бағып, ей, ана қатын айтқан. Ана балаң сен, ей, күлге ойнап тұрдың ба, ей. Бар ма айтатындар бар, ей? Өсіп айтатындар бар. Сол заманнан қалған ғой. Ана балаңа күлге ойнап тудың ба, ә, қатын? Жағыңды айырып жіберемін қазір, отқан жерінде. Жоқ қой жіберемін деп ше, жаман тәкаппарланып сөйлеген ғой. Сонда Алла Тағала сол замандағы еркектерге, ей, еркектер деген, бишаралар, сорлылар, бері қараңдар деген екен. Мен сендерсіз ақ адам жарата беремін деп, Мәриям анамыздың жатырына рух үрлеп, сөйтіп анау-мынау емес, пайғамбарды дүниеге алып келген. Мына қараңыздар. Сондықтан Алла Тағала бар ғой, бүкіл ер азаматтарды жоқ қыз беріп, адамды алып келе береді өмірге, оған қиын емес ештеңе. Күшті болып қалма. Сөзің сөйлеп жатса рахат, иә? Бірақтарда жеңгелер, келіндер деп қояды ғой. Сендер де жетісіп тұрған жоқсыңдар бар ғой. Сендер де жетісіп тұрған жоқсыңдар. Байларыңа қатты сөйлейтін болыпсыңдар, иә? Балаңды туып отырмын, кірін жуып отырмын, тамағыңды пісіріп отырмын, не дейсің маған? Әке шешеңді бағып отырмын, қонағын күтіп шығарсап отырмын. Деп ше, жаман қатты сөйле. Қақтан жарылған деді бағана? Бірақ, ай, бірақ тыныш қалсын. Көрдіңіздер ма, Алла Тағала ерге де әйелге де құдіретін көрсетіп қойған. Бүкіл әйел затын жоқ қылып жібереді да Алла Тағала. Еркектер ұйықтап жатқанда бір бір қабырғасын сындырып алып адам жарата береді. Аллаға ол түк қиын емес екен. Сондықтан ер де әйел де бүкіл адамзат тәкаппарланбасын дейді. Мына дүниені тіреп тұрған жоқ ешқайсысы. Не бір батырлар, не бір хандар, не бір
әмірлер өткен. Ассалахамда жұмса жұмырында ұстаған. Солардың бәрі 1,5-2 метр ақ орамал жағы матамен оралып кетті. Ешқандай дүниесін әскерін әкет алған жоқ. Соқтан тәкаппарланбаңдар дейді. Кімдің жүрегінде шаңның тозаңындай тәкаппарлық болса ол жәннатқа кірмейді дейді Алла сақтасын. Не деген тәкаппарымыз қазір? Жемейін мынаны дейміз. Ішпем. Әй, мынаны кей көш кемейін мына. Нормалын әкеп бір кемейін деп қояды. Мына тәкаппарлық деген осы. Алланың бергеніне шүкір етпеу. Келесі сұрақ. Айлардың сұлтаны қай ай дедік? Рамазан. Түндердің сұлтаны қай күн? Қадір күні. Күндердің сұлтаны қай күн? Жұма. Дұрыс емес. Жұма дұрыс емес. Сенбі дұрыс емес. Бейсенбі дұрыс емес. Сейсенбі, дүйсенбі дұрыс емес. Сәрсенбі дұрыс емес. Ау, жексенбі дұрыс емес. Жоқ, қай күн деймесе, қай намаз оқыр. Сенбі дұрыс емес. Демалыс күн дұрыс емес. Ау, Құдайдың әр күні дұрыс емес. Аптасына қанша күн бар? Жеті күннің ішінде бір күн бар. Күндердің сұлтаны қай күн? Сегізінші күн дейді. Қай күн? Дүйсенбі? Дұрыс емес. Жұма дұрыс емес. Әй, күндердің сұлтаны қай күн? Жұма дұрыс емес деймін. Сейсенбі дұрыс емес. Сәрсенбі дұрыс емес. Бейсенбі дұрыс емес. Қасиетті жұма! Қасиетті жұма! Кел ортаға! Молодец! Міне, игі жақсылар. Аптаның ішіндегі, жеті күннің ішіндегі күндердің сұлтаны қасиетті жұма. Қасиетті жұма. Жұма емес апа. Қасиетті жұма. Жұма мен қасиетті жұманың айырмашылығы бар. Мұсылмандар жұма деп айтуға болмайды деген ғой. Неге білесіздер ма? Неге? Өйткені Адам ата Хауаны жаралған күн жұма күні екен ғой, қасиетті жұма. Қасиетті жұма күні екен жаралған күні. Бейсенбі күні, сенбі күні Алла Тағала топырақты жаратқан екен. Жексенбі күні табиғатты жаратқан екен. Дүйсенбі күні теңіздер мен балықтарды жаратқан екен. Сейсенбі күні аурулар мен сынақтарды жаратқан екен Алла Тағала. Сәрсенбі күні бүкіл жұлдыздарды, айды соларды жаратқан екен. Ал енді жұма күні, қасиетті жұма күні бізді жаратқан. Сол үшін ол қасиетті жұма. Дұрыс па? Шақырып келген. Подарыңды ол. Білем ғой, таныттым. Алда өзіңнің атынан бір осы жерде бір апамызға, көкемізге ма апарып бер. Ана көкем отыр. Көкем апарып бер. Молодец. Әй, шәкен ай. Шотан. Әйелдер жағы бұрып көтеріп бір. Приздің бәрін әйелдер келеді. Сегіз қызың арасында өскенмін. Сегіз қыз бұрылымыз үйді. Сегіз қызың бәрі тұрмысқа шығып кеткенде жынды болып қалған мен. Сөйттім дағана, қой, сегіз қызың орнын басатын бір қатын алайын деп үйленіп ем, ол басамады. Асылда аздық қылды. Сонымен қой, сегіз қыз болып не алмаса бір төртеуін алайын енді хотя бы жартысын деп, ух деген жайымыз бар. Қыз көп жүрген жақсы көремін үйде, қыз баласы, әйел зат көп жүрген жақсы көремін. Так, енді ары қарай серьезный сұрақтар қоямыз. Иә, не ол анау? Қатын жалайды, бетін жалайды, бетін тырнайды деп бағана. Тоқал қанша ұруға ем? Молодец, кел ортаға. Әй, тоқалылар жігіт. Төрт қатынылар жігіт. Шәнекпен, шәнекпен. Тоқал қанша ұруға ем? 90. Әкең емдеп жүр деймін. Ағаң ба, әкең бір емдеп жүр деймін десем. Әйтсе қайдан білетін бала? Мектеп бітірген жоқ әлі. Молодец. Екі сиыр айран. Молодец. Кім айтты мына жақтан бірінші? Кел зорға. Тыншпай үй әйтеуір? Үйде тыншпа? Екі сиыр айран, екі қатын ойран дейді. Молодец. Қазақтың мақал мәтелі ғой? Үйде тыншпасын әйтеуір. Тоқал қай жылға? Ана,
Осы мақалды қазақтың жігіттері түсінбей жүр негізі. Екі сиыр айран, екі қатын ойран құсын. Ойран болса керек емес деп ше. Екі қатын алмаңдар деген сөз емес бұл. Екі қатынды бір үйде ұстамаңдар деген сөз ғой. Пайғамбарымыз айтты ғой, бөлек ұстаңдар бұларды. Бұлардың шашы ұзын болады. Мына қысқа болады деді. Иә. Сондықтан бұларды бірге ұстамаңдар бір үйде. Ең болмаса, ноды шетте біреу, мына шетте біреу тұрсын. Бөлек тұрсын деді. Соны айтты атам қазақ. Екі сиыр айран, екі қатын ойран деп. Бір үйде ұстамаңдар деді. Үйге шыран кіріп кетсе не болады? Басына айран құяды. Тағы не болады? Ұн құяды, ұн шашады дейді. Ұн немеде? Қақтан шыққан ба? Ұн шашады. Айран ғой. Ауылда айран тосып қалған ба? Әжер ағарған дейді ғой. Сонымен үйге шылан кіріп кетсе не болады? Береке болады дейді. Әйелге жұмыс етеді. Молодец, берген. Молодец. Е, мына ауылда ше негізі бар ғой. Үндемей жүріп қатын алып жатыр ше. Просто білмейді. Қазір біліп отырсыздар. Мына баланы танисыздар ма? Мына үйде Құдайбек екі шешесі бар мынаның. Егер шылан кіріп кетсе не болады? Екі қатын қалады. Дұрыс қой? Үйіңе бір жылан кірсе, үйіңде екі жылан пайда болады деген сөз ғой. Молодец. Дұрыс қой, бұрыннан бір жыланың кіреді. Екінші жылан кірген кезде екі жылан болады да. Шәйнек береміз. Шәйнек береміз. Олар кейінде не аламыз ғой. Осыны қосып қосып бере береміз. Әп-бәрекелді. Молодец. Үйге жылан кіріп кетсе, екі жылан пайда болады дейді. Ана ағаларымыздың қаны қарайғанда айтатын сөзі ғой. Қойныма кірген сұр жылансың сен деп ше, жеңгелерімізге. Содан не естіп қалғанымыз бар. Так. Әкеден қалған асыл сөз, қай сөз? Бірақ осы сөз. Әкеден қалған асыл сөз, ал әкелер, ал әкелер міне. Мұра емес, мұра зат қой бұл. Сөз, бірақ осы сөз, әкеден қалған асыл сөз. Адам болу, екі сөз, бізге бір сөз керек. Аманат ол зат қой. А? Әкеден қалған асыл сөз, бірақ осы сөз, бір сөз. Өсиет емес сөз, өсиет кітап қой. Әкеден қалған асыл сөз. Бірақ сөз. А? Қандай сөз? Әсен? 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 Молодец! Берген! Өт жаса! Молодец! Әкеден қалған асыл сөз. Өш шешен. Өш шешен. Әкел, молодец. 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 Өш шешен. Молодец. Әкес қолдан атсын. Не ақ ұмытып отырсыздар? Күнде естірген сөздеріңіз бар. Чингиске ғой. Жоқ, оңтүстік қой өзіміздің. Дұрыс. Ол ай, ол жаман сөз емес ол. Ол шешесін сонша жақсы көретін. Баланың анасын сонша жақсы көретін жігіттердің айтатын сөз ғой. Әй, шешем деп. Ана прямо айта алмайды біз ұялады ғой. Жаным, мен сені сүйем, махаббат бар айта алмайды ғой. Сетана бала арқылы жетсет та, өш шешем, бірге шешем деп. Иә. Баяғыда бір баласы қуып қойған ғой үйіне. Сөйтсе қуып қойып, мама, мама, не болды? Папам айтты шешем, шешем, боқтай береді десе. Айта берсін, ауызға оттай береді. Қолынан түк келмейді деп айтады. Окей. Так, келесі сұрақ. Келесі сұрақ. Адам ата Хауана жұма күні жерге түскен екен, иә? Жаңа апам айтты ғой, жұма күні жерге түскен деп. Адам ата қай елге түсті? Хауа ана қай елге түсті қазіргі? Адам ата Меккеге дейді, дұрыс емес. Адам ата қай елге түсті? Хауа ана қай елге? Жер шарының екеуі екі шетіне түскен. Сөйтіп 350 жыл деген бірін-бірі. Араб елі кім ұстапа? Хауаны араб еліне түскен, дұрыс айтасыз. Адам ата қай елге түсті? Тапсаңыз, бір сиыр. Хауа ана араб еліне түскен, Адам ата қай елге түскен? А? Инесіз? Берген енді өзің алдың. Бетін табанда беріп берген. Бетін бетонда болсын. Молодец, дұрыс тапты. Адам ата қай елге түскен қазіргі? Үндістан. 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 Апамыз жартысын тапты, ұстазымыз сен жартысын таптың. Өзің аласың ба? Я деп қойды, я. Я жоқ қой, я. Апам тоқта, не алмады? Тоқта, тоқта, ондай бар. Пышағына бар бер, апама. Ұстазымызға пышағына бар бер, а. Айналайын, апам, міне. Бер. А.
Ha, ustazımızga ver. Mene, oy canım adam. Ustazımızga, ustazımız. Ey, ustazda hürmettendir. Ustazın hürmettegen, hürmettemegen yerden bolaşağı bulundur ağayın. Allah razı olsun. Ağam magazin açam değil mi? Satam değil mi? Dürüst. Adam ata Hindistan yerine tüsken hazırga. Hava ana hazırga Arap Cezirası'na tüsken. Toşna kajirge tüsken işin bilmeyin. Bırak yekevi birin biri 350 yıldızı gede. Adam ata kaç yaşlı ömür sürgen? 1000 yıl ömür sürgen. 350 yıl boyu hava anamız dizdigin. Ey! Üç gün katınlığında görmesin, cın dök ödesin o. Üç var. Kırılıp, sasıp, karnın aşıp, kadırın kaşıp, üç gün katınlığında görmesin, bıçıp olasın o. Ay, asanda getip, üstüne abet gelip, ey, şişen kayda! Mama kayda deyip, biz umansızlık edemiz o. Eşeğin abetke de işlemeysin o. Gördüğünüz üzere mi, adam ata olsa, elimde hiç kim yok. Ve başka bir kemçektir olsa, katınlığı olasın olsa, üylenip. Ana karsa ya, baska iştim çok koyun. Söyde 350 yıl degen. Jılap, jılap, köz jası tausılgan. Söyde 350 yıldan keyin. Ekevi. Kasiyetti şuma gına. Kaç jerde kezdesti? Mekke Madina degen ekevi ek kala barası 500 metr, 500 kilometr. Mekke jok o gözde. Arabiyada. Ha? Mesut yok mu kalkın meşte? Dostu Arabiyan kaç yerinde? Saudar. Palestina deysen. Kaç yerinde? Arafat. Malades! Arafat tavında. Yekevi Arafat tavında gizesken. Arafa günü bilesin hemen istediğinizde. Ne istedin? İş çıkarasınlar nam pisirestir he? Bırak bilmeyizdir. Ne işin pisir batkanlarınız? Ne işin pisir batkanlar bilesin mi? Adam ata havanı kasiyetli cuma günü Arafat'ta yolugap sağınısıp, kuşaktasıp, çılap, yigirip Allah'dan keşirim sorayıp ya Allah senin kaharına şırap biz cennetten kovulup bittik. Ceme degen cemsiz yap koydu olur. Sütüp cennetten kovuldu. Sütüp 350 yıldan keyin birin bir takmandır jıladı ekevi. Ya Allah de Arafat tavanın tövbesinde durup ekevi jıladı. Günümüz için keşirşi Allah dedi. Allah keşirdi mi? Keşirdi. Niye keşirdi? Ötkeni Allah kim? Keşiruşu ol Allah. Allah siyakta keşiruşu bir de bir tırsızlığı yok. Sonunda Allah Teala yekeyim keşirdi. Sütlü dağına duasını kabul etti. Allah Teala aittı. Ey adam ata havana dedi. Dur, kasımda oturganda söyleyeyim ben de şey. Çok bir itibat edin de. Yesteyiniz mi? Adam ata havana dedi. Yekeğin cennet hakikaten kiresindir dedi. Mengelik mekendirine rahat ömür süresindir. Bırak özlerinin keyin orpaklarına menin calgız ekenimdi, mumsuz ekenimdi, menin kudret kuştu Allah ekenimdi orpaklarına aytıp getindir dedi. Senderin mündetlerin sol dedi. Sütüp yekeğin mündetini moynuna alıp sol adam ata havanadan biz tarağın ekemiz. İlgi jaksılar. Mene Arapa gün ne için pisiretiniz tüsünüzdür mü? Kor birbirini jamandap turup, pisirmedi bizim oğlan apalar. Ana birbirini kelinden jamandı ana. Ana albastı, şöp jelke. Tili süyrendip, balamdı. Bölük şamız dep, ütte bar ekende bana ağılgın kemperler. Nemese kelindir turup, mına kakbas kaşan ölüdigin. Osı kakbas ölse, kulağımızga tınçtık bolar edip. Bir bakıt ömür sürer edip dep. Olay emes eken. Juma günü, kasiyetli juma günü Arafat Arafa günü degenim ko, bağırsak pisirgende, ya Allah, bizdin de günahımızda adam ata havanan günahsın keşirgende keşirş de bölükün. Bizdin de duamızda adam ata havanan duasın kabul etkende kabul etş de bölükün. Ya? Ay, şeynek be? Ay, berekeli. Ay, çeler çeler bana, nege kelecek bize? Mantığa, ha. Yedi boş yerdeşe, boş yerdeşe, ilgizaksılar. Mau, biz kelemiz ketemiz. Suğa tas kalat deydi. Biz su sıyaktımız, kelimizi ağırlık bitiriz. Al tas ol kim? Osu ya sizler sizler, ol ustazlar. Ol osu yeldin azamatları. Osu yeldin, bunao meşkdin, jalpı mektepdin, jalpı köşenin, ağıldın, kizmetinde jürgün
Yer asam. Нагыз жагы тиетастар олар, дәүде тиетастар. Мине сондай елимиздин асыл азаматы. Осы елдин елеулиси, халыктын калаулысы. Бүгүн барма Шакен ортамызда. Барма? Шыныбек Шакен, барма осында. Кана Шаке. Барма ортаңа Шаке. Шыныбек барма Шыныбек. Ауылымыздын депутаты экен ғой, э? Мына осындай азаматтар апама кіріп кеш. Барма? Кел отырма? Қызметте жүрасың, ешкім жамаға. Мына осы мешіттің жамағаты, ауылымыздың жанашыры Шыныбек бауырымызға бір құрмет көрсеткім келіп тұр. Бағана мына жерде әңгімеде, иә, ол Шыныбек жоқ. Мына жерде имамдармен бар, жаңағы кісілер отырған кезде, ол ауылдың азаматы кім? Біз сұрастырамыз ғой жүргеннен кейін. Әп, бәрекелді. Шәкер келсеңізші. Көрдің ба? Дереу тастағанда қызметке кірісіп кеткен ғой. Азаншы. Міне. Әрі азаншы ма? Машалла. Алла тіл көзінен сақтасын бұл азаматты. Алла деген азамат. Иә. Ау. Халықтың соны жаңа естіп қалдым мына жерде қонда. Сосын айттым, мына пештің біреуін қазір дедім, Шыныбекке бересің дедім. Ешкім қарсы емес шығар? Жоқ. Алла разы болсын. Шәке. Астана, сыртыңыздан қарқып, көзіңізді жаңа байқамаппын ғой. Мынау бүкіл елдің атынан, мынаны ұйымдастырған азаматтардың атынан Алла разы болсын. Мынау елге, дінге, халыққа етіп жатқан қызметіңіз Алладан қайтсын. Енді бұл кішкентай ғана бір не ғой, бір болмайтын бір дүние ғой әшейін. Бір бұл сөз қылатын нәрсе емес. Ертең біз кеткесін, ә, алып еді ғой нені? Ә, не істепті? Деп қамаңыздар. Еңбегі бар. Иә, бұл бұндайдың жүзін берсеңіз жасап бұл жігітке. Қанша қатты бар? Біреу ақ па? Мына ауылға вообще ұят екен ше. Мынандай азаншы, өзі депутат, осы ел жамағаты үші. Әй, бұндай жігіт ұят қой. Сондай ма? Ал онда болды дұрыс. Біреудің төрт қатын жабылып, сегіз бала тоңмай жүр ғой. Болды, онда дұрыс екен. Келін асыл екен онда. Ә, болды, келін асыл екен. Болды, сол келін апарып беріңіз, бақма. Е, анаңызға апарып бердіңіз ғой жаңа. Бақма, жаңа жұбайыңызға апарып беріңіз, Алла разы болсын. Не, бұл кісіге, е, осындай тәсіпті сосын бір. Намаз оқып үйреніңіз десең, не ондай? Не бір шағындай, мисіп, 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 ано түнде жатар кезде жарып жатсын деп не ойлар бара ма? Не болып жарып жатса иісі әдемі болып жатыр, не болып тұр? Ойлар алай ма соны? Жаман арам ойлайсыңдар ше? Бәрекелді, Алла разы болсын. Осы мешіттен кейін тоғызыншы рет дүниеге келсін. Иә, мейлі. Ал енді игі жақсылар, бұл қызметсіз кірсе беріңіз, Алла разы болсын. Рахмет. Бұл апама кетіп бара жатыр да және иә, сосын тағы бір жігіттер бар еді осы қызмет етіп жүрген. Біздің Сұлтан ағамыз бен Мұхан ағамызды ортаға шақырайықшы ағайындар. Ауылдың билері, екі көшенің билері. Мұхан, Алла разы болсын. Бағана ыстық ықыласпен құшақ жайып қарсы алып жатыр. Алла разы болсын. Әкеміз, мына шәйнектен біреу, мына содан біреу. Жәйнеміз берсеңізші. Иә. Я тасқа жайнамаз беріз. Алла разы болсын. Бұл Мұханда 79. Кім ше? Жаңа кім қайда? Сәке. Сәке қайда? Сәке. Сұлтан мырза қайда? Бие. Ауыл бие Сұлтан мырза қайда? Анасы бар ма осы жерде? Жұбайы ше? Жұбайы ше? Алла разы болсын. Болды, алып қоясың. Алып қоясаң ше? Бірден алып қоясаң ше? Қарап кеше сақ қоясың. А, баланс бар болды әдемі. Мына, әй, мамаң апарып бересің мен. Үйге бала. Рахатын көрдің көре қалса, Алла разы болсын. Мына, бұл ауылды елді ұстап тұрған, енді әуелі Алла ғой мақтау мадақтың барлығы. Бірақ осы елдің ынтымағына, ауыз бірлігіне, осы елдің иманына, салт дәстүріне, әйтеуір осы болашағына қызмет етіп жүрген асыл азаматтарымыз аман болсын ағайын. Алла разы болсын, Алла разы болсын. Рахмет, мәке, Алла разы болсын. Біздің елдің жігіттері, жігіттердің төресі, біздің елдің жігіттері ұлы мұхит кемесі, осы елден бақ пен қыдыр қашпас екен деп тілеп, осал жерін түзеп жүрген балғасы мен шегесі деп, елдің азаматтарына бір қошеметтен қол соғып қойыңыздаршы. Ай, шетін ай.
Al kettik Cuman arkana gittik kasiyetli Cuman'a. Söyledim. Yekevi keşirildi. Sol cırdı Allah Teala duasını kabul etti. Sonra ben yekevi 350 yıl birin biri sağındım. Cennette Allah Teala yekevi ajıratçı mı gelin ajıratçı. Yeni nesne görüyor. Kosulu görüyor koyduklar. Nikelesi görüyor koyun. Sonra ben sol cırdı yekevi nikelesi. Allah Teala yekevi nikelestirdi. Nikelesin kim kıydı? Beytelik ağılının bas imamı kıydı mı? Kim kıydı? Kim kıydı? Kim kıydı? Cebrail aleyhisselam. Geliniz. Maşallah. Pişak da gelin. Sabır meşrin imanı. Ha? Maşallah. Evet. Maşallah. Mıra. Mıra o. Mıra o. Çubayınız ne şey o? Çubayınız. Duruyor mu da? Yok. Kalkamaz der falan mı? Ya. Maşallah. Allah razı olsun.